Облыс орталығында Ақыл батыл республикалық сайысы болды. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен 40-тан астам команда қатысты. 5 кезеңдік сайыста тарих, кино, индустрия, музыка бағыттар бойынша сұрақтар қойылды. Білім бәйгесі барынша әділ өту үшін ойын басталмас бұрын қатысушыларға смартфон, өзге де гаджеттерді пайдалануға тыйым салынды. Ақыл, ой, парасат пен білім көкжиегі сарапқа салынған сайысқа қолдау білдірушілер де табыла кетті. Өздеріңіз білесіздер, қазір 21-ші ғасырда білімнің емес, білімдінің озатын заманы. Қазіргі таңда ақпарат күн сайын жаңарып отырады. Үлкен ақпараттық поток бар. Және де соның барлығына уақытын дер кезінде ойларыңызға сіңіріп, барлық жаңалықтарды, жаңадан ойлап тауып отқан туындыларды, ғылыми жаңалықтарды, өзгерістердің барлығын дер кезінде біліп, қоғамға, өмірдің, заманның ағымына бейімделу, ол бүгінгі жастарға жүктеліп отырған үлкен жауапкершілік. Жас ерекшелігі 14 пен 29 жас аралығында. Оның ішінде енді біз атап өтетін болсақ, мектеп оқушыларда бар, жас мамандарда бар және студенттерде бар. Өзге өңірлерге ресми облыстық жастар орталығы арқылы хат жолданды. Қазір жастардың барлығы әлеуметтік желіде отырады. Сондықтан осы желі арқылы жариялап, хабарландыру арқылы жастар қатысуда. Балдық жүйеде жүзеге асады, яғни кім қай команда көп сұраққа дұрыс жауап береді, сол команда жеңімпаз аталады. Турнир қорытындысы бойынша кітап құрттары командасы топ жарды. Жүлделі екінші орынды Талдықорған тобы иеленсе, Тараз жастары үшінші орынды місе тұтты. Сайыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне дипломдар мен қаржылар сыйлықтар табысталды. Әлем бойынша, республика бойынша тренд ол зияткерлік, кітап оқу, сонымен қатар сол нәрсемен бөлісіп, сонымен білім сынасу да, дебат деген нәрсе. Сондықтан бір интеллектке қатты көңіл бөлуді жөн көрдік. Осы облыстың көлемінде осындай сайыс өткізейік дедік. Сонымен ойдан ой шықты, неге республика алмаймыз, неге өңірден шақырмаймыз деп жан жаққа хат тараттық. Енді келгенше келді. Сұрақтарды өзіміз ұйықтамай түні бойы дайындадық та, өткенде қанша адам келгеннен кейін сұрақтар да қызық болу керек деп сөйтіп дайындадық. Мен ойлаймын, әзірде біздің елде жан жақты эрудитті жастар бар. Енді сол эрудитті жастарды ғылымға қарай бет бұрып, бір шамалы төңкеріс жасамасақ ғылыми мақсат сол ғой негізі.